Ал Ақмол облысының Атбасар қаласында Жабай өзен тасып, ескі бөгетті шайып кеткен. Әп сәтте қалаға кірген топан су 100-ден астам үй мен бір мектепті басып қалды. Осы жағдайдан соң өңірде бірден төтенше жағдай жарияланып, өзен бойында тұратын тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір 200-ге жуық үй мен екі мектепті су басу қаупі бар. Сондай-ақ тасқынның салдарынан Атбасардан Сандықтау ауданы Максимовка ауылына дейінгі аралықта көлік қозғалысы тоқтатылған. Ал аудан әкімі Аманбек Қалжанов су тасқынан зардап шеккен халыққа көмек беріліп, үйлер қалыпқа келтіріледі деді. Аймақта су тасқынына қарсы жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Атбасар қаласында таңғы сағат 4:58-де Жабай өзені тасып арнасынан асты. Дереу барлық хабарландыру жүйесі қосылды. Адамдарды эвакуациялау және нысандар мен үйлерді қорғау су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр.